Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы. Бүгін мен сіздерге америкалық ғылыми фантастикалық «Пассажир» атты фильмінің қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Фильм «Авалон» атты ғарш кемесі жайында. Ғарш кемесі «Мекен» 2 атты планетаға 5000 адам мен 258 ғарш кемесінің мүшесін тасуы қажет. Фильмде жерде болған аппарат жайында ештеңе көрсетілмеген. Демек, бұл адамдар басқа ғаламға көшу туралы таңдауды өздері жасаған. Джим Престон. Ғарш кемесінде сондай жолаушылардың біреуі. Кемеде барлығы ұйқыда жатыр. Жоспар бойынша ғарш кемесінің саяхатына 120 жыл кетеді. Сондықтан адамдар бортта отырған кезде оларды 120 жыл ұйқыға жібереді. Мекен 2 атты планетаға жеткенше. Алайда саяхаттың 30-шы жылына келгенде ғарш кемесі метеорит соғылып зақымдануына алып келеді. Компьютер ғарш кемесінің термоядролық реакторын бақылап отырады. Соғылудың нәтижесінде алып келген зақым ғарш кемесінің басқа жерлеріне де тарайды. Осының салдарынан адам жататын бір капсула істен шығады. Осылай, ішінде жатқан адам мерзімінен 90 жыл алдын оянады. Өзінің ерте оянғанын түсініп, жерге хат жіберуге тырысады. Алайда бұл мүмкін емес, себебі жер тым алыста. Хатты жіберіп, оның жауабын алу үшін 55 жылдай кетеді. Басқа жолаушылар да оянып кетпеді ме деп оларды іздей бастайды. Алайда жимнен басқасының барлығы ұйқыда жатыр. Осылай қайтадан ұйқыға кету жоспарын қарастыра бастайды. Алайда оның ойындағылардың барлығы жүзеге аспады. Осылай жүргенде Артурды кездестіреді. Артур ғарыш кемесінде жүретін робот бар мен басқа амалдың жоғынан көріп өз өмірімен қоштасайын деп шешеді. Алайда ол Элейн деген әйел жатқан капсуланы көріп қалады. Сөйтсе, бұл бұрыннан бері жақсы көріп жүрген танымал жазушыларының бірі екен. Осы кезде сюжеттің күрделі сәті пайда болады. Джим әлгі әйелді оятайын деп шешеді, себебі ғарыш кемесінде қатты жалғыз сырап жүр, қасына серік керек. Егер Элайнды оятса, ол қайта ұйықтай алмай қалатынын түсінеді. Артурға барып, ісінің дұрыс бұрыстығын сұрайды. Өзінің ісінің дұрыс емес екенін біліп тұрса да, оның эгоистік жағы тұрғызу керек деп шешеді. Артурға бұны құпияда ұстау керек екенін айтады. Осылай әйел оянып Джимді көреді. Элайн қайтадан ұйықтауға тырысып көреді, бірақ барлығы зая. Джим болса, бір жыл бойы осылай жүргенін, қанша тырысса да ештеңе шықпағанын айтады. Ақырында Элайн өзінің тағдырына мойынсынады. Осылай оған Джим ұнай бастайды. Мүмкін Джим ғарыш кемесінде жалғыз ояу еркек болғаннан болар. Бірнеше уақыттан кейін бір-бірін жақсы білу мақсатында Джим Элайнды кездесуге шақырады. Элайн ұзақ ойланбай өз келісімін береді. Кездесуден кейін оны скафандр бөлмесіне апарып, олардың киімін киіп сыртқа шығады. Осылай ғарыш кемесіне оралып, екеуі бір-бірімен жақындасады. Екеуі өздерін бақытты сезінуде. Ғарыш ішіндегі ойын-сауық орындарын пайдаланып, ресторанға барып, уақытты көңілді өткізеді. Осылай арада бір жыл өтеді. Элайнның туылған күні. Джим туылған күнге арнап ерекше сыйлық дайындапты. Осылай әйел Артурға келіп, Джим екеуінің ешқандай құпиясы жоқ екенін айтып мақтана бастайды. Ал Артур болса, мұны басқаша түсініп қалып, оған бар шындықты айтып береді. Қалай Джимнің оны оятқанын, осылай Артур Джимді мақтай бастайды. Қандай жақсы таңдау жасағаны, сен оятып деп. Бұны естіген Элайн ашуланып барлығын лақтыра бастады. Джимге одан аулақ кетуін айтады. Кек алайын деп ұйықтап жатқан кезде оны ұра бастайды. Элайн әр күні жүгірумен айналысады. Осындай күндердің бірінде Джим интеркомды пайдаланып, оған барлығын түсіндірмекші болады. Алайда Элайн оның дауысын естігісі келмейді. Ғарыш кемесінің соқтығысынан кейін арада 2 жыл өтті. Бір күні Лоуренс оянып, ғарыш кемесінің жолына шығады. Лоуренс бригаданың бастығы екен. Джимге ғарыш кемесінің бірдеңесі дұрыс емес екенін, капсуланың істен шықпау керек екенін айтып түсіндіреді. Осылай өзіне аз өмір қалғанын түсініп, Джим мен Элайнға өзінің кілтін қалдырып, ғарыш кемесін құтқарып қалыңдар деп өтінеді. Лоуренс қайтыс болады. Екеуі реактор бөлмесін тауып алып, тұрақты емес екенін көреді. Сөйтсе, ғарыш кемесінің соғылу салдарынан бірнеше тесіктер пайда болыпты. Оларға компьютердің модулін ауыстыру қажет. Алайда бұл үшін оларға алау жіберу керек. Осылай жоспарға кіріскен кезде жіберген алаулары шыға беріс люкте тұрып қалады. Ары қарай алау барар емес. Джим люкке өзі шығып, алауды ұстап тұрған есікті өзім ашайын деп шешеді. Алайда Элайн қорқа бастады. Егер ол алауды жіберетін болса, Джим сол жерде өліп қалуы мүмкін. Осы кезде Джимге деген оның сезімі арта бастайды. Джим осылай шығып, оны қолымен ашады. Алайда барлығы спонмен бітпепті. Оған сонда қалу керек. Джим есікті қалқан ретінде пайдаланып, Элайнға алауды жібер деп айтады.
Алайда Элайның бұған қолы барар емес, егер ол алауды жібермейтін болса, ғарыш кемесіндегі адамдардың барлығы өліп кетуі мүмкін, сондықтан да амалсыздан алауды босатады. Сөйтсе Джим оттың арасында тірі қалыпты, алайда оның киімі жыртылып, өз температурасын жоғалта бастаған. Элайн ғарыш кемесіне шығып Джимді ішке алып кіреді. Джимнің денсаулығы осының салдарынан қатты зардап шеккен. Аптадокты пайдаланып, Джимді оятып алады. Осы кезде Джим аптадок арқылы қайта ұйқыға кетуге болатынын түсінеді. Алайда бір ғана аптадок бар екен, демек ұйқыға екеуінің біреуі ғана кетеді. Осылай Джим оған өмірге деген тағы бір мүмкіндік береді, алайда ол бас тартады. Бұның орнына өзінің кітабын соңына дейін жазып шығайын деп шешеді. Фильмнің соңында арада 88 жыл өтіп, ғарыш кемесіндегі жолаушылардың оянғандарын көреміз. Жолаушылар ғарыш кемесінің капитанымен капсуладан шығып қарағанда үйді көреді. Режиссер осы арқылы бізге Джим мен Элайнның бақытты өмір сүріп, ғарыш кемесінде қайтыс болғанын көрсетеді. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз, қоңыраушаны қосып қойыңыз. Бұл сіздердің бізге көрсеткен қолдауларыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.